әлемде індеттің таралуы бәсеңдемей тұр статистикаға сәйкес жаһанда вирус тұрғандар саны 15 миллионға жуықтады кей мемлекетте бұрын соңды болмаған көрсеткіштер тіркелуде вирус өршіп тұрған ақш иран мен австралия белігі елде маска тағу режимін енгізіп отыр ал мамандар халықты оқшаулану тәртібін сақтауға шақырады әлемде коронавирус инфекциясын жұқтырғандардың саны 15 миллионға жуықтады бұл джонс хопкинс университетінің мәліметі науқастардың саны бойынша алғашқы орында ақ шелі тұр онда шамамен 4 миллион адам қауіпті дертке шалдыққан елдің 16 штатында үндет өршіп барады әсіресе техас пен калифорниядағы жағдай күрделі бұл өңірлерде өлім жітім мен қатары күннен күнге артуда теха штатындағы абақтыда 500ден астам сотталушыға COVID 19 диагнозы қойылды ал калифорнияда індеттің құрығына іліккендердің қарасы төрт жүз мыңнан асты күніне шамамен сегіз мыңнан астам адам инфекция жұқтырады жергілікті билік аймақ тұрғындарын жаппай тестілеуден өткізу керек деген шешім қабылдады ал ақ үй басшысы америкалықтарды әлеуметтік арақашықтықты сақтап маска тағуға шақырады бүгінгі жағдайға әр ақш азаматы жауапкершілікпен қарау керек Онатсақ та ұнатпасақ он та міндетті түрде маска тағып жүреуіміз керек Өткені бетперденің вирустан қорғайтынын білеміз коронавирустан балаларға қарағанда ересек адамдар зардап шегетіні мәлім сондықтан қорғаныш заттарға немқұрайлылық танытпаған жөн Әндеттің таралуын тоқтату үшін барын салсақта калифорнияда 400 мыңнан астам адам ауырып қалды бүгінде денсаулық оқсақтау жүйесіне көп көңіл бөлініп жатыр аймақтағы жағдайды оңалту үшін 5 аптаға дейін уақыт кетеді соңғы тәулікте иранда COVID-19 тоғыз 229 адамның өмірін жалмады бұл пандемия басталғалы ең үлкен көрсеткіш елдегі эпидемиологиялық ахуалдың нашарлауынан жергілікті билік тұрғындарға маска тағуды міндеттеді тегеранда бассейндер мен фитнес клубтар жабылды мамандардың болжамы жамыда көңіл көншітпейді ал ел президенті хасан рухани аймақта коронавирустың екінші толқыны басталатынын айтып халықты барынша сақтануға шақырады Қарибе, ғуде... осы уақытқа дейін 25 миллион адам вирус шықтырған. оның 14 мүнін мыңнан астамы жан тапсырды басым көпшілігі дертінен айығып шықты Деседе мамандардың болжамы көңіл көншітпейді халықтың шамамен 35 миллионы қауіпті кеселдің зардабын тартуы мүмкін австралиядағы жағдайда да мәз эпи орталығына айналған виктория штатында бір күннің ішінде 484 адам инфекцияға шалдыққан билік өкілдері жергілікті халықтың тәртіпке бағынбауы жағдайды одан әрі ұшықтырды деп отыр мәселен жүргізілген зерттеулерге сәйкес ауру симптомдары пайда болған он науқастың тоғызы өзін өзі оқшауламаған түрмелерде де кейін етек жаюда елдің абақтысы карантинге жабылды ал бастап елде маска тағу ережесі енгізілді бұлай жалғасатын болса науқастардың саны азаймайды жағдай одан бетер күрделенеді күніне 500 мұн адам дертке шалдықса таң қалмаймыз. сондықтан әр азамат тәртіпке бағыну керек дерттің таралуына тосқол қою үшін ең қарапайым тәсілді орындауға жет. бұл карантин мен оқшаулану ережесі дертке дауа табылмайынша аурудан аман қалудың жалғыз ғана жолы жеке бас гигиенасы мен карантин екені мәлім мамандар болса мұқым жұртқа бұл ережені қаперінен шығармағаны абзал екенін айтудан жалықпайды арайлым жақсылыққызы айдана кәріпжанова хабар 24.